бізде алдағы мақсатта енді цифровизация дейміз ғой, енді автоматизация. Соны дамыту жағынан, искусственный интеллектті дамыту. Сол мысалы бүгін келіп отырық Шымкент қаласына. Негізі бізде де жүйе жақсы. Тепе-тең келеді деп айта аламын, бірақ бір-екі жағдайларда сіздерде жақсылау болып көрініп тұр. Сізде мысалға независимо өздеріңіз. Жүйе өзінікі, разработка өзінікі. Сіздерде мысалға определенный бір компаниядан жұмыс договор арқылы жасап отырық. Сізде өздеріңіз құрастырып, сол программамен жұмыс жасап отырсыздар. Мысалы SCADA дейік, SCADA-ны өздеріңіз құрастырыңыздар. Билингвый программаны өздеріңіз жасап отырсыздар. Бізде мысалға Ақтөбеде обслуживающий компаниялармен жұмыс жасаймыз. Договор арқылы, а сіздерде в основном осылай. Жүйелер автоматтандырылған, өте жақсы, керемет. Біраз затты көрдік, үйренетін заттар бар екен.